Биыл мектеп оқушыларының 100% оқулықтармен қамтылады. Еліміздің білім және ғылым министрі Аслан Сәрінжіпов орталық коммуникациялар брифингінде осылай деп мәлімдеді. Аталған мәселені шешу үшін барлық облыстардың жергілікті бюджетінен 8,3 миллиард теңге бөлінген. Министрдің айтуынша, бұл сома балаларға қажетті кітаптарды сатып алуға жеткілікті. Сонымен қатар пәндік кабинеттерді жабдықтау жұмыстары жалғасуда. Биыл қажетті құрал жабдықтың 700 жаңа жиынтығы алынды. Как нам докладывают области, практически все 100% к учебному. Облыстағы жауапты адамдардың мәлімдеуінше, оқушылардың 100% оқулықтармен қамтылады. Оңтүстік Қазақстан, Ақмола облыстарында осы тұрғыда бірқатар мәселелер болды. Алайда жергілікті білім басқармалары қажетті қаражат бөлінетініне сенімді.